Қызыл жартай қоғамының филиалында көру қабілетін нашар және зағып жандарды компьютерлік сауаттылыққа үйрету жобасы таныстырылды. Мұнда қандай мүмкіндіктер қарастырылған толығырақ алдағы материалда. Жоба компьютерлік сауаттылық пен телефондағы негізгі қолтамаларды пайдалана отырып, зағип жандарды цифрлік сауаттылыққа үйретуді арқау еткен. Шараға Алматы қаласындағы Қызылай қоғамының бас кеңсесінен мамандар келіп, оқуға арналған ноутбуктар мен бірнеше телефондарды тапсырды. Осы кісілерді жаңағы компьютерный грамотность дейміз ғой, компьютермен жұмыс істеуді үйрету, және де қазір дамыған заманда көптеген приложениялар бар, сол приложения арқылы осы кісілер өздерінің қажетті жаңағы приложение арқылы жаңағы коммунальную услугу төлеседі, бір жерге перевод жасаса да, ну, сондай бағдарда үйретеді. И соған, онымен қосымша біздің өзіміздің қоғамның еріктілері бұл кісілерге арнайы шеберлік сағаттар өткізеді, алғашқы көмек үйрету туралы. Және де өзіміздің партнерларымызбен бірлесіп, бұл кісілерге неше түрлі жаңа культурный программа дейміз ғой, сондай программалар өткіземіз. Айта кетейік, жобаға қатысу жас шектемейді. Жас өспірімдер мен мектеп оқушылары да қатыса алады. Оларға сабақтан тыс уақытта орталыққа келіп, білім алу қарастырылатын болады. Сондай-ақ, мұнда смартфондар арқылы банк қосымшаларын пайдалануды, такси шақыру қызметтері мен электрондық құжаттарды үйден шықпай-ақ онлайн алуды үйретеді. Жаңадан берілген ноутбуктар мен телефондарда арнайы бағдарлама орнатылған. Оның аясында тәжірибелі мұғалімдер аптасына 2 рет сабақ өткізеді. Негізі бастамасы ұнайды, жалпы енді адам деген ылғи даму керек, даму үшін көмек керек, я осындай көмек беріп жатқаныңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Осында да бір уақыт тауып, білім алуға негізі қалауым бар. Жаңа бастама зағип жандарға күнделікті өмір тәртібін орындауға көмектесіп қана қоймай, олардың әлеуметтік инклюзиясына және цифрлық қоғамға қатысуына зор ықпал етеді. Қымбат Садық, Арман Якупов, Ертіс, ақпарат.